Соңғы тәулікте Түркістан облысында коронавирус анықталған 5 адамның үшеуінің дерті симптомсыз өтуде. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен мәжілісте өңірде коронавирус инфекциясы мен санитариялық эпидемиологиялық жағдай туралы соңғы мәліметтер айтылды. Қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Марат Пашимовтың баяндауынша, өңірдің мемлекеттік зертханаларында өткен тәулікте 1,5 мыңға жуық адам тексерілген. Облыс аумағында медицина қызметкерлері вакцина салдырып жатыр. Барлық аудан қалаларда мобильді топтар жұмыс істеуде. Карантин режимін бұзғандар бойынша шұғыл ақпарат 1 сағат ішінде үйлестіру орталықтарына жолдауы тиіс. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бадрахов көктемгі дала жұмыстарына дайындық шаралары және ветеринарлық шаралардың барысы туралы баяндады. Егістікті әртараптандыру бойынша өткен жылмен салыстырғанда масақ дақылдары мен егіс көлемі 5 мың гектарға және мақта дақылын егіс көлемі 10 мың гектарға қысқартылып отыр. Оның орнына майлы дақылдарын егіс көлемі 10 мың гектарға, бақша дақылдары 7 мың гектарға және мал азық дақылдары 3 мың гектарға қосымша егіс көлемі ұлғайып отыр. Қазіргі мына ордабасыда бүгін су қоймасынан суды егіске ертерек беруіміз қажет.